Енді ауылға жұмыс істеуге келген медицина мамандарына көтерме жәрдемақы беріледі. Оның көлемі 100 ең төменгі жалақы. Яғни Шалғайға келген жас бір мезетте 8,5 миллион теңге алады. Бұл аманат партиясының халықпен бірге сайлауалды бағдарламасы негізінде қолға алынған. Бұдан бөлек салаға еңбегі сіңгендерге 1000 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде бір жолғы төлем төленеді. Сондай-ақ Қазақстанның еңбек сіңірген дәрігері жаңа құрметті атағын тағайындау көзделген. Жаңа заң мәжілістің екінші оқылымында мақұлданды. Ауылдағы дәрігерлердің жетіспеушілік проблемасын шешу бойынша біз берген аманат партиясын берген уәдесін біз бүгін орындадық. Енді осы дәрігерлер 9 миллионға жуық қаражатты бір мезгіл көтерме ақыны алатын болады. Бұл ауылдағы дәрігерлердің жетіспеушілік проблемасын шешудің өте маңызды жолы.